өстіп күнде әр неден мен күнде жарты қалып өстіп күнде шығарам осын қонызды. Күнде азанда осындай болады. Көппалалана Жұлдыз Әбжанованың бұл үйге көшіп келгеніне бір айдан енді асыпты. Бәйтерек ықшам ауданындағы баспана оған тұрғын үй кезегі келгенше уақытша тұруға берілген. Жаң үйге көшкендегі қуаныш ұзаққа созылмаған алты баланың анасы ұсақ құрт қоңыздан әбден зәрезап болдық дейді. Ішінің бәрі құрттап атып, бүкіл адамдардың осы да келіншектерді бәрі жүрейтіні осы қоңызды айтады. Үйіміз іші құрттап атып, неғылып атып, ұтса аяғымыз бат, алада қондықтып, кеше көшіп келдік дейді, бір келіншек ода далаға қондым. Мен де түнде далаға қондым. Іші бәрі қаптап кетті. Тамағымыздың ішіне дейін жүрнаның бәрі қоңызына, несін, ішіне қоңызына түсіп атып, бәрі қайықтан түсіп атқанын білмеймін. Шығып атып, іргенің бәрі қоңыз. Көппалалана жәндіктер балаларды шағып қорыққаннан ауруханаға апардық дейді. Мұндай қорқыныш жаңа үйге кірген өзге тұрғындарда да бар. Балдардан қорқамыз. Құлағына кіріп кетемін. Түнде деген неме постенің үстінде жүреді. Алаңсыз. Қара шаян ба, құрт ба, неме бәрі. Мынадай мінде құртта жүреді. Соның амансыз немен кеш батып таң атырамыз. Балдар деген үлкен балдар үйге кірмейді, мына жерге жатады барлығы. Балалардың бәрі соңғы жүгіріп келіп осы жаққа жатады. Құрылысқа жауапты Астана сервис компаниясының өкілі мәселені жақын арада шешеміз дейді. Оның айтуынша құрт, қоңыз тәрізді жәндіктер құрылыс материалдарынан пайда болған. Сеспен бірге қазір жұмыс істеп жатырмыз. Бүгін дәл қазір осы моментте сеспен барып результатын алдық. Ол салған бөренемізден екен. Бұл бөренемізді осы бүгін осы екі үш күнде улаймыз, оның бәрін улап халықты өз орнына келтіреміз. Азаттықпен тілдескен тұрғын тілшілер келіп кеткеннен кейін мердігер компания жәндіктерді улап жағдайдың азда болса қалыпқа келгенін айтты. Алайда жаңа үйге көшкендердің құрылыс сапасына да көңілі толмайды. Бір жарым ай бұрын мұнда көпбалалы 100 отбасы жаңа үйдің кілтін алған. Қызылорда әкімдігі үйлердің құрылысын рекордтық уақытта 2 айда аяқтадық деп хабарлаған. Нұргүл Тапаева, Манас Қайыртайұлы, Оңғарсай Мұсаев, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.